Екібастұз қалалық төтенше жағдайлар басқармасының мұрындық болуымен өткізілген брифинг Нұр Отан партиясының жергілікті филиалында ұйымдастырылды. Алдымен тілсіз жау өртпен күресу жайлы талқыланып, өткен жыл қорытындыланды. Дерекке жүгінсек, былтыр Екібастұз қаласында 83 өрт, 350 жану орын алған. Болған өрттерде 5 адам қайтыс болды. Өкінішке орай, бүгін қайғылы хабар естідік. Штерті кентінде 90-ның бірінде газ баллоны жарылған еді. Соның салдарынан ауыр жарақаттанған адам бүгін қайтыс болды. Оның болсақ, өрт 6 адамның өмірін қиды. 7 адам жарақат алса, оның үшеуі бала. Материалдық шығынға келсек, ол 7 миллион 445 мың теңгені құрап отыр. Өрттің алдын алу мақсатында тексерістерде жүргізілуде. 200-ге тарта тексерістің қорытындысы бойынша 400-дей бұзушылық анықталған. Ал енді халықты тілсіз жаудан сақтандыру мақсатында төтеншілікті түрлі шараларын өткізіп жүр. Оған рейдтерді жастардың қатысуымен өткізілетін флешмобтарды жатқызуға болады. Кезекті мәселе христиандардың шоқындыру мерекесі кезінде қауіпсіздікті сақтау. Шоқындыру рәсімдері жүргізілетін орындар соның ішінен кентіндегі Шандықсор көлі. Бұнда мерекені ұйымдастырушылар Екібастұздың екінші электр станциясы. Шідерсіде бұл мереке Қаныш Сәтбаев атындағы су арнасында өтеді. Қаламызда Гранд серіктестігі Атшабар маңайында жасанды су қоймасында Промсервис Отан серіктестігі тұз көлінде шоқындыру жүргізбекші. Барлық шұғыл қызметтер осы күні кезекшілікке шығып қауіпсіздікті сақтауға атсалысады. В этот же день, когда крестился Господь, Құдай шоқынған күні адамдарында суға шомылу дәстүрі бар. Яғни шіркеу қызметкері өзінің діни жоралғысын жасағасын суға түсуге болады. Және осы күні су алғашқы әлем жаралған кездегі қасиетіне ие болады деген наным бар. Сондықтан үйде де суды ағызып алсаңыз, ол бұзылмайды. Я біреулер өз ауруларынан емделіп жатады. Бірақ бұл науқасқа шалдыққандардың барлығы суға түсу керек дегенді білдірмейді. Өйткені ауру да алуан түрлі. Оған сену керек, оны ақылмен істеу керек. Сондықтан шоқындыру мерекесі мен құттықтаймын. Бүгінгі күні бұл рәсімге қатысам деушілер саны жаппай өңіріміз бойынша 10 мыңдай адам болады деп күтілуде. Тек сақтанған абзал. Бұл мереке уақытында шомылу тек арнайы жабдықталған су қоймаларында жүзеге асуы тиіс. Ол жерлерде шұғыл қызметтер өкілдерінің, медициналық қызметкерлердің, тәртіп сақшыларының болуына көз жеткізу қажет. Мұздан суға секіруге, алкогольді ішімдікке масаң болғандарға, балалардың, ересектердің бақылауынсыз шомылуына тыйым салынады. Жүрек қан тамырлары, есеп жыныс жүйесі, бүйрек, қуық алды безі, тері ауруларына шалдыққандар болса, суға шомылуға болмайды. Әрине айтылғандар әркімге құлақ қағыс болсын, ал шомыламын деушілерге сәттілік тілейміз.